Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Депутат Әділ Жұбанов премьер-министрге депутаттық сауал жолдады. Ол атыраулықтарға 50%-дық экологиялық үстемақы төлеп, оны жергілікті бюджет есебінен жүзеге асыруды ұсынған. Маңғыстау облысы Жетібай ауылында ағасы мен қарындасын бірнеше жерден пышақтап, артынша 14 жастағы қыз баланы зорламақ болған деген күдікті ұсталды. Ол қазір сотқа дейінгі қамау изоляторында. Депутат Әділ Жұбанов премьер-министрге депутаттық сауал жолдады. Ол атыраулықтарға 50%-дық экологиялық үстемақы төлеп, оны жергілікті бюджет есебінен жүзеге асыруды ұсынған. Мұнайлы өлкедегі тілшіміздің бейнематериалында. Шұғыл шешімді талап етіп отырған мұнайлы өлке жұртшылығының проблемасы экология мен соның аясында төленетін өтемақыларды енгізу. Осы тұста атыраулық тұрғындармен кездесіп, сайлаушылардың талап тілегін тыңдаған халық қалаулысы Әділ Жұбанов аймақтың экологиялық ахуалы туралы үкіметке депутаттық сауал жолдады. Ол аймақтың табиғи нашарлауы, мұнай-газ саласы және әлі күнге дейін аудан ауылдарда орналасқан полигондар әсер етіп отырғанын жеткізді. Атырау мұнай өңдеу зауыты Атырау қаласы атмосферасының өндірістік объектілері мен әсіресе Атырау мұнай өңдеу зауытымен ластануы қауіпті деңгейге жетті. 1945 жылы салынған зауыт атмосферін ластап, 400 мыңға жуық қала тұрғындарының денсаулығына үлкен зиянын тигізуде. Үшінші, Азғыр әскери сынақ полигонының теріс әсері. Азғыр әскери сынақ полигоны іргелес Азғыр, Сүйіндік және Асан ауылдық округтері орналасқан. Бұл жерде өте ауқымды, яғни қуаты 100 килограмм тоннадан астам 17 жерасты жарылыстар болған. Соның әсерінен халық тұтынатын судың құрамы кадмий, талий, қорғасын сияқты улы металдармен толы. Тіпті өңіріміздегі өсімдіктердің органикалық құрамында радионуклеидтердің мөлшері өте жоғары. Төртінші, Қызылқоға ауданындағы Тайсойған полигонының зардабы ұшан теңіз. Сондай-ақ депутат 2030 жылға дейін Атырау мұнай өңдеу зауытын қала сыртына көшіру, Азғыр әскери сынақ полигонының адам ағзасына теріс әсері мәселесін көтерді. Бірінші, еліміздің экологиялық кодексінің 405 бабына сәйкес тез арада өңірді экологиялық дағдарыс аймағы деп тану үшін мемлекеттік комиссияның жұмысын бастау қажет. Оның ішінде заңда көрсетілген барлық мемлекеттік органдардың және білікті сарапшылардың қатысуын қамтамасыз ету керек. Екінші, мұнай мен газ өндіруден ластану орындарына, сондай-ақ өңірдегі полигондарға іргелес аумақтарда тұратын халықтың кешенді медициналық, экологиялық ғылыми зерттеулері бойынша арнайы сараптамалық жұмысын жасау. Үшінші, қалада орналасқан Атырау мұнай өңдеу зауытын 2030 жылға дейін қала сыртына көшіру мәселесін шұғыл шешуді үкіметтік деңгейде қарастыру қажет. Жоғарыда аталған мәселелерді және халықтың денсаулық көрсеткіштерінің өте нашар екенін ескере келе жергілікті бюджет есебінен атыраулық тұрғындарға кемінде 50%-дық экологиялық үстемақы төлеуді енгізген жөн деді депутат. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42 Атыраудан. Депутаттар үкіметтен төмендетілген пайызбен ипотекалық несие алуға жағдай жасауды сұрады. Мәжілісмен Наурыз Сайлаубайдың айтуынша, жылдап кезекке тұрғанымен баспанаға қолы жетпей жүргендер жетерлік, себебі мемлекеттік тұрғын үй бағдарламаларының шарттары ойға қонымсыз. Әсіресе 10 жылдап кезекте тұрған әлеуметтік осал топтар үшін 2%-дық ипотекалық несие енгізген жөн. Ал жастар санатына 5% алғашқы жарнамен және 5%-дық ставкамен ортақ бағдарлама керек. Үкіметке жолдаған депутаттық сауалында Наурыз Сайлаубай осындай ұсыныстарын алға тартты. Баспана басты мәселе. Пайыздық мөлшерлемесі шарықтап тұрған ипотекаға үй алу кез келген қазақстандықтың қол жететін арман емес. Жалақысы төмен, кірісі шығысынан асып отырған топтар үшін баспаналы болу қиын. Депутаттардың айтуынша, не ауылда үй жоқ, не қалада баспана алмай қиналып жүрген отандастарымыз бар. Ең аз жалақы саналатын 85 мың 100 мың теңге ғана алатын адамдар ипотекалық несиенің бастапқы жарнасын жинай алмай отыр. 20-30%-дық бастапқы жарна өте көп. Ал елімізде жеңілдетілген талай бағдарламалар енгізілгенмен оның игілігін көруде қиын. Себебі жеңілдетілген несиемен ұсынылып отырған мемлекеттік бағдарламалардың ғұмыры қысқа. Я болмаса оған бөлінген қаржы көлемі тауыққа тары шашқандай. Соның бірі 7-20-25 бағдарламасына көпшілік қол жеткізе алмай отыр. 7-20-25 бағдарламасы бойынша 2,5 сағат бұрын сағат 10:00-де ашылып, 10:02-де жабылған. Себебі ұлттық банктен қойылған лимит кесірінен. Бұл бағдарламаға жылына 100 миллиард теңге бөлінеді.
айына шаққанда 8,3 миллиард теңге. Осы қаражатты банктерге бөлсек, бір банк тек 70 адамға ғана ипотека несе бере алады. Ал тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымды дамытудың 23-29 жылдарға арналған тұжырымдамасы қалың көпшілікке емес, тұрғын үй кезегінде тұрған мұқтаж жандарға ғана арналған. Әрі бұл бағдарлама аясында тек әкімшілік ұсынған жаңа үйден ғана баспана алуға болады. Ал қазір кейбір өңірде соңғы 2 жылда салынған нысан жоқ. Себебі ондай арзан үйлерді салу үшін қаржы керек. Салдарынан үй кезегі жылжымай отыр. Мәжілісмен Сайлаубай 10 жылдап үй кезекте тұрған осал топтардың мәселесін 2%-ға ипотекалық несие беріп шешуді ұсынды. Үй кезегінде тұрған азаматтардың әлеуметтік жағынан осал топтар үшін ипотекалық несиенің төлем қабілеттігін растаусыз 2%-бен беру қажет. Сонымен қатар алғашқы жарнаны 0%-ға түсіріп, бірінші первичка және екінші вторичка нарықтан пәтер алуына рұқсат берілген дұрыс деп, және пәтер бағасын шектеу болмау керек екен деп тағы да түсінікпен айтамыз. Өкінішке орай отбасы банкінің әкімдіктермен бірлесе отырып жастарға арналған дербес бағдарламалары да тиімсіз дейді депутат. Бұл бағдарлама 35 жасқа толмаған жастарға арналған. Сондай-ақ оған тек мемлекеттік мекемеде қызмет ететіндер ғана қатыса алады. Бірақ жеке компанияда қызметте жүргендер, базарда сауда-саттықпен айналысатындар, такси жүргізуші болып жүрген жастар қалыс қалып отыр. Бұл әділетсіздікті жою үшін оларды бөліп жармай, жастар санаты үшін 5% алғашқы жарнамен және 5%-лық ставкамен ортақ бағдарлама енгізуді ұсынды мәжілісмен. Депутаттың үкіметке қойған талабының тағы бірі отбасы банк арқылы жүзеге асырылатын 9-20-25 бағдарламасының алғашқы жарнасын 20%-дан 10%-ға азайту, ал пайыздық мөлшерлемені 8%-ға төмендету керек. Алдағы уақытта енгізілетін бұл бағдарламаға жылына 150 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті базасында құқық қорғау органы мен білім беру ұйымдары басшыларының қатысуымен кеңейтілген кеңес өтті. Жиында кәмелетке толмағандар жасаған құқық бұзушылықтар, алаяқтық және оның алдын алу мәселесі талқыланды. Сала өкілдерінің айтуынша, өңірде жасөспірімдер арасындағы қылмыс көбейіп барады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында полицияға мектеп басшылығымен бірлесе жұмыстануды тапсырғаны белгілі. 2023 жылы кәмелетке толмағандардың қатысымен жасалған қылмыстар саны 30%-ға өскен, басым бөлігі облыс орталығында орын алған. Ал жыл басында 6 факті тіркеліп отыр. Бұл орайда балалар мен жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық дерегінің алдын алу маңызды. Жиында бас қосқан сала өкілдері, құқық қорғау органдары, мектеп әкімшілігі мен ата-ана сынды үштік одақ бірлесе әрекет жасау керек екенін айтады. Өйткені жүргізілген профилактикалық жұмыстарға қарамастан қылмыс саны азаймай тұр. 2023 жылы кәмелет толмағандармен 125 қылмыс орын берді. Сонымен қатар жыл басынан бастап 6 қылмыс орын алып отыр. Кәмелетке толмағандармен тіркелген қылмыстар әртүрлі. Жас ерекшелігіне қарай 2006 жылдан бастап 2010 жылы туған балалардың ұрлық жасап, психотропты заттарды дайындау және тасымалдау сынды құқық бұзушылыққа барғаны анықталған. Алда жасөспірімдердің мұндай ластырлыққа араласуын болдырмау мақсатында үйірмелерге тарту, бос уақытын тиімді ұйымдастыру шаралары жалғасады. Жасөспірімдердің салауатты өмір салтын насихаттау, құқықтық сауаттылығын арттыру бойынша білім беру ұйымдарында педагог-психолог, әлеуметтік педагогтар, білім алушылармен жеке кеңестер, тренингтер жүргізіп, директордың тәрбие жұмыс жөніндегі орынбасарлары, сынып жетекшілері мектепшілік шараларға белсенді қатыстырып жұмыстануда. Ата-аналардың білім ордалары мен ұдайы байланыс орнатуы маңызды рөл атқарады дейді сөз алғандар. Сабақтан тыс уақытта баланың жауапкершілігі ата-ананың мойнында, алайда жауапкершілікті барлық отбасы мүшелері бірдей сақтамайды. Сала өкілдері бірауыздан жасөспірімдер қылмысына тосқауыл қоюда бірлескен әрекеттің жеткіліксіздігін айтып, бірқатар ұсыныстарын ортаға салды. Оның ішінде ата-аналар жадында ұстауы тиіс қағида қажет. Айым Сүйменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ақтаудағы ірі сауда орындарында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасы тұрақсыз. Тауарлар бағасына қатысты шекті сома бекітіліп, азық-түліктің негізгі құнына қосылатын үстеме 15%-дан аспауы керек деген талап орындалмай отыр. Бағаның негізсіз өзгеру фактісі мониторинг барысында анықталды. Ең қымбат жұмыртқа осы жерде отыр. Осы жерде? Осы бастығын шақырып, несін алып, 660 теңгеден, 31 теңгеден
Арнайы мониторингтік топ шахардағы ең ірі деген 4 сауда нүктелерін аралап шықты. Әлеуметтік тауарға ұн, нан, жұмыртқа, күріш, қант секілді 19 түрлі азық-түлік өнімі кіреді. Ақтаудағы 4 ірі супермаркеттің үшеуінде әлеуметтік бұрыштар орнатылмаған. Азық-түлік тауарларының бағаларында біршама өзгеріс байқалады. Сөреде бір баға көрсетіледі, кассада мүлде басқа баға соғылатын жағдайлар бұған дейін тіркелген. Осылайша бірнеше өнімнің бағасын кәсіпкерлер өсіріп жіберген. Биылдан бастап заң күшейді. Енді бір жылда үш рет заң бұзушылыққа жол берілген жағдайда сауда дүкендерінің иелеріне 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бұл 738 400 теңгені құрайды. Килограмы 395. 395. Мына 395. Қант, ал қанша болу керек? 375. Анос? Орташа баға. Күріш? Күріш қымбат. Күріш қанша? 585. 585, ал болу керек? Анда 513. Неше? 513. 513 болу керек. Көп кәсіпкерлер аталған заң нормасын білмейміз дейді. Және 15%-дан неменеге асырды дегенге, жаңа логистиканың расходтарын қосады. Ақтау қаласынан, мысалы, Шымкент қаласынан бері қарай бір КамАЗ-дың жалдауы, реферер жағының өзі, прайс листпен 1 миллион 950 мың теңге бүгінгі таңда. Сол шығындардың бәрін осы бағаның үстіне қосады. Әрине бұл заңсыз. Заңда нақты көрсетілген, сауда қызметін реттеу туралы заңның 9-шы бабында нақты көрсетілген 15% үстемеден асырмау керек. Егер 15%-дан асса, бұл әкімшілік жауапкершілікке әкеп соқтырады. Өткен жылы сатып алушылардан өкілетті органға 74 арыз түскен. 48 кәсіпкер азық-түлік дүкені еліміздің сауда қызметін реттеу туралы заңнамасын бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Облыс бойынша 336 сауда объектілері мен әлеуметтік тауарларға қосылатын үстеме ақысын 15%-дан 10%-ға төмендету туралы меморандум жасақталған. Бірақ соған қарамастан кейбір сауда нүктелерінде бағаны негізсіз өсіру байқалады. Мониторинг барысында тұрғындар көп тұтынатын азық-түлік өнімдері бағаларын шекті бағадан қымбаттатпау қажеттігі жөнінде түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, баға негізсіз көтерілген жағдайда кәсіпкерлерге ірі көлемде айыппұл арқалайтыны ескертілді. Жасұлан Мұқанов, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Батыс Қазақстан облысының 5000 шаруасы жерінен айырылғалы отыр. Қазірдің өзінде бірнеше шаруа зардап шеккен. 13 жыл бұрын жергілікті шенеуніктердің тарапынан болған қате шешімдердің нәтижесінде 1000-нан астам адам кәсібін тоқтатуға мәжбүр. Қазіргі әкімдік шаруаларға жерлерді заңсыз алғансыңдар, оны мемлекет пайдасына қайтарып аламыз деп жатыр. Бұл жайында елордадағы брифингте шаруалар мәлімдеген еді. Осы орайда арнайы түсінік жұмыстары облыстық әкімдікте жалғасын тапты. Атап айтқанда, шаруа қожалықтарына жер беру заңдылығы тақырыбында республикалық және жергілікті бұқаралық ақпарат өкілдерімен брифинг ұйымдастырылды. Кездесуде облыс әкімінің орынбасары Қалияр Айтмұхамбетов пен облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы Нұржан Бақсотов өңір шаруаларына ауыл шаруашылығы мақсаты үшін жер беру туралы жергілікті атқарушы органдардың 2015-2018 жылдары қабылдаған шешімдері бойынша әлеуметтік желілерде тарап жатқаны түрлі ақпараттарға қатысты түсініктеме берді. Облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы Нұржан Ерболатұлының мәлімдеуінше, Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрлігінің Батыс Қазақстан облыстық жер ресурстарын басқару департаменті кейбір жергілікті атқарушы органдардың 2015-2018 жылдар аралығында шаруа қожалықтарына жер беру туралы қабылдаған шешімдерінің заңдылығын тексерген. Соңынан талап арыздарды жергілікті соттарда қаралып, бірнешеуі ескіргені мерзімнің өтуі негізге алынып, қанағаттандырудан бас тартылған. Алайда департамент тарапынан Қазақстан Республикасы жоғарғы сотына берген кассациялық шағымдары оң шешімін табуда. Жер қатынастары басқармасының басшысы Нұржан Мақсотовтың айтуынша, мұндай түсініспеушіліктер ең алдымен 2015-2018 жылдар аралығында жерлерді конкурс арқылы беруге қатысты нормалардың нақтыланбауына байланысты туындаған. Яғни жергілікті атқарушы органдар жер кодексінің 43-ші бабын басшылыққа алып, аудандық жер комиссияларының қорытындылары мен жерге орналастыру жобалары негізінде өз шешімдерін қабылдаған. Себебі сол уақыттағы жер кодексінің 48-ші бабында жер учаскелері сауда-саттық арқылы ғана берілуі мүмкін екендігі және 43-ші бапқа сәйкес жер пайдалану құқығын тікелей берудің баламалы нормасы болған деп түсіндірді басқарма басшысы. Осы ережеге қарама-қайшы түрде конкурсыз берілген деп. Сол осы нөмір 290-шы ережені қарайтын болсақ, ол жерде яғни жер учаскелерін сату арқылы нормалар берілген. Тек қана саттыққа шығару жөнінде. Ал біздің аудан әкімдігінің шешімі саттыққа беру жөнінде емес қой.
ұзақ мерзімді жалдау шартымен берілген ақысыз түрде. Сонда бір екі түрлі мүлдеде ең негізгі көңіл бөлетін нәрсе де осы. Сонымен қатар спикерлер бүгінгі күні тек 2015-2018 жылдарға арналған кейбір шешімдердің ғана сотта қаралғаны, 2011-2014 жылдардағы шешімдерге ешқандай органдармен тексеріс жасалмағаны, әзірге Қазақстан Республикасы жоғары сотының шешімі тек 6 шаруа қожалығына қатысты шығарылғаны, сондай тәжірибе немесе даулы мәселе басқа да өңірлерде орын алғанын жеткізді. Біздер қазір әртүрлі варианттарын қарап жатырмыз, осыны шешіп жалпы тоқтатуға. Брифинг соңында тілшілер тарапынан түскен сұрақтарға толық жауап берілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Өткен жылы Жайық өзенінде су келу деңгейі артып, Атырау облысына қарасты Индер ауданындағы тоғандар суға толған болатын. Биылғы қыстың қарлы болуы тоғандардағы шабақтарға қауіп төндіруі ықтимал. Осы ретте қалыңдаған мұздарды ойып, оттегі жіберу жұмыстары басталды. Мұндай шара Елтай ауылдық округінде де ұйымдастырылды. Оған осы ауыл тұрғындарымен қатар атыраулық мекемелер де атсалысты. Айта кетейік, бұл жұмыстар апта сайын жалғаспақ. Атап айтқанда Большой Елтай бар, Малый Елтай бар, және Церковный бар, Қарағаш су тоғандары бар, Мұлымбет су тоғандары бар. Сондағы мұздың қалыңдығына байланысты қазіргі таңда балықтардың қырылуының алдын алу мақсатында аэрациялық жұмыстар атқарылды. Аэрациялық жұмыстардың негізгі мақсатына балықтарды оттегімен қамту жұмыстары. Қазір 3-те 3 қылып үлкен майналар ойу. Батыс Қазақстан облысында көктемгі су тасқынының алдын алу шаралары басталды. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының ұйымдастыруымен сенбілік өтіп, шаһардың шеткі аумақтарындағы жеке секторлар маңынан қар шығару жұмыстары ұйымдастырылды. Оған облыс және қала басшылығы куә болды. Толығырақ алдағы сюжетте. Еркөлдіктер қар басып қалған қаланы тазарту үшін жаппай сенбілікке шықты. Оған жүздеген тұрғын қатысты. Қолына күрек алған тұрғындар мен еріктілер және құтқарушылар басымдықты тұрғын үй аулаларындағы қарды тазартуға арнап қана қоймай, үй шатырында ақұлпадан аршыды. Сала мамандары бұл бір жағынан тұрғындарға қолайлы жағдай жасау мақсатында өткен сенбілік екенін айтады. Облыс әкімінің тапсырмасымен арықтар мен су өткізу құбырларын тазарту, қапшықтарды дайындау, тұрғындар мен тасқын суға қандай қауіпі келетін түсіндірме жұмыстарын жүргізу, елді мекендерде дайындықтар тексеру және де өзіңіздердің көріп отқандай өзендерді мұз кесу секілді бірқатар іс-шаралар жүргізіліп қарқынды жүргізіліп жатыр. Қалада 30-дан аса қауіпті аумақ белгіленген. Күн күрт жылынса әсіресе жеке үйлер суға кетуі мүмкін. Ірі кәсіпорын өкілдері де өз техникасын шығарып жұртшылыққа көмектесіпті. Шағын аудан тұрғындарына сенбілік барысында қол ұшын созған әкімдік қызметкерлері мен еріктілер үй аулалары мен көшелерді ауылпадан аршу жұмыстарына белсене қатысты. Сенбілік соңында 6400 текше метр қар шығарылып, арықтар тазаланды. Ауа райы күшті, қарғап жатырық, осындай мероприятия көп болса жақсы болады. Мұндай жұмыстар көктемге дейін жалғасын табатын болады. Жалпы бүгінге дейін облыс орталығынан 227 мың текше метр қар шығарылыпты. Сенбілік барысында төтеншеліктер су тасқынының алдын алып қана қоймай, қауіпті жағдай туындай қалғанда қандай әрекеттер жасалу керектігі туралы да мәлімет берді. Ал коммуналдықтар болса қар тазалау жұмыстарына арқашан дайын екендерін жеткізді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Маңғыстау облысы Жетібай ауылында ағасы мен қарындасын бірнеше жерден пышақтап, артынша 14 жастағы қыз баланы зорламақ болған деген күдікті ұсталды. Ол қазір сотқа дейінгі қамау изоляторында. Ағалы қарындасының жағдайын дәрігерлер орташа ауырлықта деп бағалады. 20 жастағы жас жігіт 30 жерден пышақталған, ал қарындасы 18 жерден суық қару жарақатын алыпты. 2004 жылы туған азаматта бірнеше екі жақты тесілген кеуде жарақаты бар және сол жақ өкпенің төменгі бөлігі пышақталғаны анықталған. Ал 2010 жылы туған жасөспірімнің қабырғасы асқазаны да бірнеше рет пышақпен жараланғаны белгілі болды. Оқиға 23 қаңтар күні тіркелген, қазір тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Облыстық полиция департаменті мен Қараке ауданы Жетібай кентінің тұрғынына қатысты кәмелетке толмаған жасөспірімнің екі рет өлтіруге және зорлауға оқталды деген дерекпен сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Масан күйде болған қылмыскерлердің құрбандары, көршілері, жас жігіт пен оның қарындасы күдікті қамауға алынды. Тергеу барысы бақылауда. Батыс Қазақстан облысында былтыр сотқа 20541 арыз түскен. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда бірнеше есеге көп көрсеткіш. Оның ішінде 16330 іске нақты шешім шығыпты. Яғни барлық сотта қаралған істің 79%-ына шешім шықты деген сөз. Бұл туралы облыстық сотта өткен брифингте айтылды.
Сонымен қатар облыстық соттың башылығы сотта және соттан тыс бітімгершілік рәсімдерге ерекше назар аударып, жұмысты жақсарту бойынша ұсыныстар әзірле отырып, апта сайын мониторинг жүргізілетінін мәлімдеді. Бұл жүйе әсіресе азаматтық істерде жиі қолданылатын көрінеді. Мәселен, былтыр 2522 азаматтық іс татуласу тәртібімен тоқталса, бұл аяқталған медиация істерінің жалпы санының 34% құрайды. Оңайлатылған жазбаша іс жүргізу тәртібімен 23 жылы 6291 іс немесе 38,5% қаралды. 22 жылы 2787 іс немесе 21% құралған еді. Сонда ақ өткен жыл ішінде ол бойынша 9182 іс қаралып шешімін тауыпты. Сот үкімі шыққан қаулылар саны да көбейген. Әкімшілік соттардың құзыретіне барлық жария құқықтық даулар жатады. Бұл салық, кеден, жер, тұрғын үй даулары, мемлекеттік сатып алу саласындағы сот орындаушыларының шешімдері мен әрекеттеріне шағым жасау туралы талаптар және тағы басқалар. Әкімшілік сотқа талап арызбен әкімшілік органның шешімімен немесе әрекетімен құқықтарымен заңды мүдделері бұзылған азамат немесе кәсіпкер жүгіне алады. Бірақ бір жыл ішінде шешімін жойған істер де бар екен. Бүгінде сала жұмысы толықтай электронды жүйеге көшіп, жемқорлықтың жолын кесуге арналған жұмыстар жүргізілуде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының Бәйтерек ауданы Мичурин ауылдық округінің тұрғындары өз қаражаттары есебінен балалар сырғанағын салып алған. Қажетті қаражат бір аптада жиналып, сырғанақ үш күнде дайын болған. Ал жерді әкімдік кәсіпкерден уақытша пайдалануға алған екен. Сюжеттен көрейік. Әлеуметтік желі қолданушыларын Мичурин ауылында түсірілген видео таң қалдырды. Жергілікті тұрғындар өз күштерімен балаларға арналған үлкен сырғанақ салуға ақша жинапты. Бұл үшін оларға тек бір апта уақыт, әрі азғана сома қажет болған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, сырғанақтың құрылысына ауылдың WhatsApp тобында ақша жинау туралы хабарланған. Небәрі 6 күнде 400 000 теңгеде қаражат жиналыпты. Сырғанақты құрастыру оңай, кез келген ауыл ақша жинап, осындай қыс қызығын ұйымдастыра алады. Бұл үшін миллиондар мен тендерлер тағы да басқа қажет емес, дейді ауылдықтар. Бұл идея сол өзіміздің ойымыздан шықты, халықтың арасында, жастардың арасында ойлап тапқан идея ол. Жазда бұл жердейтін жауып қойуға тырысамыз, және де бұл лак красочный жасалған жоқ, қыс болған себепті. Сосын осы ауыл тұрғындарына, балаларға қыс мезгілінде әрдайым ашық болуға тырысады. Бұл ретте ауыл әкімі тұрғындардың бастамасын қолдап, жеке қаражатында беріп көмек көрсетті, және депутаттарда үлес қосып ақша жинауға атсалысқан. Асан Мичурин ауылында частный зона отдыха бар, сол балдар барады, ақша төлейді. Бірақ мынау горкіп бәрі тегін түрде, бүгін любой адамдар келі береді, горкіп пайдалануға болады. Наблюдение, видеокамера наблюдение бар, өзіміз қорғаймыз. Қауіпсіз сақтау бойынша біздерде өзіміз акимат арқылы рабочылар бар. Демалыс күні сырғанақ салтанатты түрде ашылып, жүзге жуық ауыл тұрғыны нақ осы жерден табылған. Бүгінде балалар бос уақыттарында таза ауада серуендеп, қыс қызықтарынан құр қалмай жүр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Үстел теннисін өңірімізде кеңінен насихаттау мақсатында Орал қаласында ерлер мен әйелдер арасындағы ашық чемпионат өтті. Іс-шара президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың «Жаңа Қазақстан жаңару мен жаңғыру жолы» атты ел халқына жолдауын жүзеге асыруды көздеген жобасы аясында ұйымдастырылған. Тілші тарқатады. Үстел теннисі әлемде ең көп тараған спорт түрі. Шапшандық пен ептілікті қажет ететін үстел теннисі Сеулде 1988 жылы олимпиада бағдарламасына енген болатын. Ал Қазақстанда бұл үстел теннисі федерациясы 1993 жылы құрылған. Енді міне үстел теннисін насихаттау бағытындағы ұйымдастырылатқан бұл шара әйелдер мен ерлер арасындағы Орал қаласында алғашқы чемпионаттардың бірі. Орал спорт клубында үстел теннисінен ерлер мен әйелдер арасында қалалық ашық чемпионат өтті. Оған Ресей Федерациясы, Мәскеу, Астана, Атырау қалалары, облыс аудандары және Орал қаласының атынан 16 команда қатысты. 300-ден астам ракетка шеберінің басын қосқан жарыс тартысқа толы болды. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында 500-ге жуық адам үстел теннисімен айналысады. Осы орайда өңірімізде көптеген шаралар атқарылуда. Облыс әкімдігінің қолдауымен және облыстық мәслихат депутаттарының ұсынысымен алдағы жылы үлкен үстел теннис орталығының құрылысы басталады, дейді мамандар. Бүгінгі жарысқа жалпы 300-ге жуық адам қатысып отыр. Бұл үлкен деңгей. Бұнда әр түрлі жастағы спортшылар 20 жастан бастап 70 жасқа дейін спортшылардың жаңағы топ-топқа бөлініп
өнер көрсететін болады. Барлық спортшыларға сәттілік тілейміз. Қатысушылардың бірі бұл чемпионат бір жағынан бәсеке болса, екінші жағынан жергілікті теннисшілердің тәжірибе алмасып, шеберлігін арттыруға тамаша мүмкіндік екенін айтты. Енді қазіргі чемпионат атап өтетін болсақ, жақсы деңгейде өтіп жатыр, көптеген спортшылар келді. Енді қазіргі спортшыларға сәттілік тілеймін. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер Орал қалалық дене шынықтыру және спорт бөліміне қарасты Орал спорт клубының кубок, диплом, медальдармен және демеушілер атынан ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Алтын үзік кооперативі тұрғындарды баспанамен қамту жобасын сәтті жүзеге асыруда. Бағдарлама арқылы арманыңыздағы жылжымайтын мүлікті еліміздің түкпір-түкпірінен сатып алу мүмкіндігі қарастырылған. Әсіресе бұл мүмкіндікті Орал қаласының тұрғындары тиімді пайдаланып отыр. Баспана бақытына кенелген отбасының қуанышы туралы келесі сюжетте айтамыз. Алтын үзік баспана нарығындағы ең жас кооперативтің бірі. Бір жыл ішінде 20-дан астам отбасы баспаналы болса, армандағы автокөліктің есі қатанған азаматтар қатары да артып келеді. Кооператив ұсынатын шарттар салымшылардың жылжымайтын мүлікті қол жетімді әрі пайызсыз негізде сатып алу үшін тиімді жасалған. Біздегі басты шартымыз 50% клиент өзі жинау керек болады. 50% жинап 4 ай көлемінде баспаналы немесе автокөлік алуына болады. Оралдық Айдынбек Хабибуллин мен Халима Ғалиханова алтын үзік кооперативі арқылы жаңа пәтерге қол жеткізді. Қоныстой иелері кооперативтің салымшысы ретінде баспана кезегін ұзақ күтпегендерін айтады. Екі баланың ата-анасы пайызсыз негізде пәтер сатып алу жас отбасыларға жасалған зор қолдау болды дейді. Бұл пәтер алтын үзік кооперативі арқылы алынған 23-ші баспана. Көптен күткен күн. Арманымыз орындалатыр. Осы алтын үзік кооперативіне Алис ханымға көп-көп рахметімізді айтамыз. Алтын үзік кооперативі Адал бір сауда үйінің екінші қабатындағы 19-ші кабинетте орналасқан. Толық ақпаратты экранда көрсетілген байланыс нөмірі арқылы білуге болады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа түсімі. Сондай ақ белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Каспирет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктер мен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісіммен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекенжайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50 75 64, 8 747 590 33 47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Көке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың теңге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.